Актриса Ким Сэ-рон 25 жасында бүгін 16 ақпан Сеулдің уақыты бойынша 16:54-те өлі күйінде табылды. Әзірге ақпарат бойынша ол өзіне қол салған, бірақ қазір тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұған не себеп болған, немесе өзіне қол салды ма, әлде басқа себеп болды ма, ол анықталып жатыр. Осыдан бірнеше жыл бұрын Ким Сэ-рон ішімдік ішіп, бір жол апатына байланысты бір іс болған. Содан кейін оның дорамаларға түсуі, фильмдерге түсуі қиындап кеткен, дегенмен де ол жаңа есіммен дебютке дайындалып жүрген. Бірақ өкінішке орай соңы осылай болыпты. Өз басым Ким Сэ-ронды «Человек из ниоткуда» деген фильмнен көрген едім ең алғаш. Кішкентай қыз болып ойнайды, енді өзінің рөлін ол кезде өте күшті ойнаған. Одан кейін ол «Никто не знает» деген дорамада болды, детектив жанрында. Одан кейін «Шаманка Гадушин» деген дорамада болды. «Люк» деген және өте көптеген дорамаларға, фильмдерге түскен еді. Кішкентай кезінен бері түсіп жүрген актриса, бірақ соңы осылай болды. Әрине, өте өкінішті.